Армысыздар, жет орнасында қортынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берқызы, сурды одармада Айгөл Жұмашқызы. Бүгін бүкіл ел қазақ қарулы күштерінің қуатын тағы да бір мәрте танып білді. Жамбыл облысындағы Отар 40-шы әскери базасында отан қорғаушылар күніне орай жауынгерлік парад өтті. Әскери шеруге қатысқан 3000-ға тарта әскери қызметкер, 300-ден аса қару-жарақ пен әскери техника, 40 шақты әуе көліктері Мәтібұлақ полигонында соғыс ойынын салды. Қазақ армиясының тактикалық шеберлігін қарулы күштердің жоғары бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев бастан аяқ бақылады. Отырдағы осымен екінші мәрте ұйымдастырылған ауқымды шеруге әріптесі Мұхит Тоқтасында куә болды. Мына сарбаздарды қазақ әскерінің қаймақтары десе болады. Сайдың тасында еріктелген жігіттер кезекті рет армия айбынын асыру үшін бір ай бойы таңның атысы, күннің батысы жаттықты. Сондықтан ешқайсының жүзінен қобалжу байқалмайды. Ал жауынгерлік парадтың соңғы дайындықтары біткен бойда алаңға қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы да келді.� Шеруде сарбаздармен қатар әкімдерде сапқа тұрды, бірақ әскери киім кигенімен өзге жауынгерлер сияқты мойындарына автомат асынған жоқ. 14 облыс және Астана мен Алматы қалаларының басшылары мұнда әскери жоралғыны орындауға келген. Оларға аймақтық қорғаныс бөлімшелерінің жауынгерлік туы тапсырылды. Қазақ әскері ешкімнің ала жібін аттамайды, ешбір елге бірінші болып оқ атпайды. Бірақ ел мен жерді қорғауда өліспей беріспейді. Мереке мен құттықтаған президент армия айбыны ел қалқаны екенін ескертті. Ұранды елдің ұрпағы айбарлы келеді деген дана халқымыз. Бүгінгі айбынды армиямыз үшін елдің тыныштығын сақтап, тәуелсіздіктің қорғаны болу мәртебелі зор міндет. Жау жүрек жауынгерлердің көтеретін жүгі ауыр, бірақ ол абыройлы борыш, қастерлі парыз. Қарулы күштеріміз халқымыздың сенімді тірегі, мемлекеттігінің берік қалқаны. Осыдан соң сарбаздар шеруді бастап кетті, адымдай жөнелді. Әр қадамы, әр қимылы өлшеулі 19 топқа бөлінген түрлі әскери құрылымдардың жауынгерлері еш мүдірген жоқ. Десантшы жауынгерлер заманауи ұрыстар кезінде күрделі тапсырмаларды орындауға аттанған әскерлер. Айбынды десантшыларды бастап келе жатқан десанттық шабуылдау әскерлерінің қолбасшысы генерал-майор Қайдар Қарақұлы. Жауынгерлердің жаяу жүрісінен соң парадтың екінші бөлімі басталды. Яғни темір техникалар мен қару-жарақтың қауқары паш етілді. От пен су бүлдіре алмайтын, жол талғамайтын түрлі техникалар бар қуатын көрсетті. Көздеген нысанасының тас талқанын шығарды. Қазақ армиясының көктегі күшіде сыналды. Ұшқыш мергендеріміз Мәтібұлақ аспанында еркін қалықтап, өте күрделі жаттығуларды орындады. Ал олар тізгіндеген ұшақтардың арасында өзге де жоқ, соңғы үлгідегі әскери әуе техникалары бар. Мәселен, жаңарған С-295 деп аталатын әскери көліктік ұшақ пен Су-30 бомбалаушы ұшақтар бүгінде көптеген мемлекеттердің әлі күнге шейін қолдары жетпей келеді. Тәжірибелі ұшқыштар Ми-17, Е-145 ұшақтарында еркін меңгеріп алған. Бұлардың ұшып қонуына ауа райы әсер етпейді. Шеруде алғаш рет сыналған әуе көліктерінің арасында ракеталық соққы беретін Ми-35 жойғыштар да болды. Көктен жасалған шабуылды атақты Жетісу барыстары ұшқыштар тобы түйіндеді. Жетісу барысы под руководством командира авиационной базы полковника Асқар Избасова. Жауынгерлік парад елімізде осымен екінші мәрте өтіп отыр. Ал әскери парад 7 рет ұйымдастырылды. Шеру арқылы қазақ әскері әлді ме, техникасы теге өрінді ме деген сұрақтарға анық жауап берілді. Ал шара аяқталар тұста сайып қыран сарбаздар жиылғандарға тосын сый жасады. Қазақтың құрыштай азаматтары мен қазақпын деп әндетіп жүректі елжіретті, тебірентті. Бұл
дұшпанға сес, елге сес көрсеткен парад болды. Бұл ұлттың рухын оятқан, елдің ертеңге деген сенімін нығайтқан парад болды. Серуді бастан аяқ бақылаған жұрттың кеудесін мақтаныш кернеді. Біздің елімізді, жұртымызды қорғайтын әскеріміздің бар екенінізде біз мәртебе қыламыз. Жауынгерлер бізді қорғайтындай көзіміз жетті. Танкілердің атысын ады, ұшқыштардың дәліге тиюі, болашақта осылар сияқты сарбаз болғым келеді. Өз міндеттерін абыроймен орындаған жауынгерлердің иықтарынан ауыр жүк түсті десе де болады. Ал қазақ даласының әр атырабынан жиналған сардарлар мен сарбаздар, әскери техникалар парад біткен бойда өз бөлімдеріне қайта оралып, ел тыныштығын күзету жұмысына кірісіп кетті. Мұхит Тоқтасым, Жасұлан Шымкенже, Жетісу, Жамбыл облысы. Әскеріміздің айбынын асқақтатқан отан қорғаушылар мерекесі Талдықорған төрінде бар сән салтанатымен тойланды. Әскери шеруге қатысқан жетісулық сарбаздар мен сардарлар шаһардың орталық көшесімен сап түсіп жүріп өтті. Қазақ армиясының құрылғанына бүгін 26 жыл. Елбасы жарлығымен 7 мамырда Қазақстан қарулы күштері өз қызметін бастады. Содан бері төл әскеріміз жердің қауіпсіздігі, елдің тыныштығын қорғап келеді. Мемлекеттік мерекеге орай Талдықорған гарнизонына қарасты 8 әскери бөлімнің жауынгерлері сапқа тұрды. Тіз қатар тізілген сарбаздар әскери шеруді мәңгілік алаудан бастады. Өшпес ерлікті, елдікті нышандайтын кешенге гүл шоқтарын қойып, отан қорғау жолында от кешкен батыр бабаларды еске алып. Мейрамда орындалатын тағы бір әскери жоралғы бар. Ол аспанға оқ ату. Ел тыныштығын сақтау жолында қаза тапқан азаматтарға көрсетілер құрметтің төресі бұл. Бейбіт күнде тыныштық қорған жауынгерлер соғыста шейіт болған майдангерлер рухына тағзым етті. Сап түзеп келе жатқан бұл сарбаздар қарулы күштер құрамындағы сайып қырандар. Егемен елдің шебі бүтін шекарасы берік болу үшін қалтқысыз қызмет етіп жүр. Өрмінезді айбынды біздің әскер деп мақтан етеді мына жұрт. Бес қаруы сай заманауи үлгідегі айбынды армия бүгінде әлемдегі алдыңғы қатарлы әскер ретінде танылды. Біздің Қазақстан қазір көп деген жаңа техникалар бар, қару жарақтар бар, басқа елден кемшілігіміз жоқ. Талдықорған гарнизоны осы оқу жаттығында тек қана жақсы деңгейде көрсетіліп, осыдан 2 жыл болды. Қазақстан қарулы күштерінің арасында бірінші орында жүрген осы Талдықорған гарнизон десанттық шабуылдау бригадасы. Мерекеде жетісулық сарбаздарды отан қорғаушылар күнімен қала әкімі Бағдат Қарасаев құттықтады. Елдің тыныштығын күзеткен ұландарға жетісулықтар атынан алғыс білдірді. Елдікке де егендіктің тірегі Қазақстан Республикасының қарулы күштері құрылды. Содан бері елімізде бүгінгі күні маңызы зор айтулы мәртебелі мереке ретінде атап өтіледі. Баршамыз қайсар мінезді ата-бабамыздың жауынгерлік дәстүріне, ерлік пен ерлік өнегесіне бас иіп тағзым етеміз. Өшпес ерлік пен қайсар мінезді, жоғары жауынгершілікті талап ететін осы абзал жолда баршаңызға толағай табыс тілеймін. Қасиетті қазақ жерін қорғайтын қарулы күштеріміздің құрылған күні құтты болсын. Ел тыныштығын сақтауға өз үлесін қосып, әскери міндетін абыроймен өтеп жүрген сарбаздар мен сардарларға бұл күні ерекше құрмет көрсетілді. Бір қатарын шаһар басшысы Бағдат Қарасаев салтанатты жиында марапаттады. Құрмет грамотасы мен алғыс хатын табыс етті. Бүгін мереке қарсаңында осындай үлкен қуанышты марапатқа иеленіп отырмыз. Бүгін отан қорғаушылар күніне орай Талдықорған қаласының әкімі құрмет грамотасымен марапаттап отыр. Бұл өте біздің әскери бөліміміз үшін, жеке құрамымыз үшін және өзімнің отбасымыз үшін, өзім үшін өте үлкен қуаныш. Қазіргі атқарылып жатқан үлкен шаралары бойынша жеке құрам тәрбиелеп, әрдайым оларға үлгі өнеге болып
өсіп келе жатқан өскелең ұрпақтарға патриоттық тәрбие сезімін ояту үшін күнделікті еңбек атқарып жатырмыз. Отанды қорғау қасиетті борыш, киеліс. Ұлы мақсат жолында ерлермен қатар иық тіресе сапқа тұрып, қызмет етіп жүрген қазақ қыздары да бар арамызда. Әлия мен Мәншүктің жалғасындай болған сол аруларда мереке күнін мерей тасып марапатқа бөлен. Осы әскери бөлімінде 54-380 әскери бөлімінде істегеніме 16 жарым жыл болды. Бүгінгі мейрам құрметіне мені міне марапаттап жатыр. Өте қуаныштымын. Менің белсенді еңбегімді осылай бағалаған үшін әйелдер болсақ та еркектермен бірге бір қатарда осылай еңбек етіп жүреміз. Суыққа да ыстыққа да шыдап осылай елмен қатар жұмыс істеп жүрміз. Бірақ ол біздің борышымыз. Салтанатты жиын соң әдемі мерекелік кешке ұласты. Ел тыныштығын күзеткен ержүрек жандарға өнерпаздар өз өнерлерін паш етті. Рухты асқақтатар әндер шырқап, көңіл көтерер билер билен. Қазақ армиясы бүгінде ұлы даланың сенімді қорғаны, азаматтығымыздың алмас алдаспаны. Отан деп от кешуден аянбайтын оғландарымыз үшін ортақ бір мүдде бар. Ол жерде де, көкте де елдің тыныштығын күзету. Оларға міндет, абырой, ерлік. Камшат Мұхамеджан, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алакөлде бүгін ерекше суық болды. Лепсі мен Қабанбай аумақтарының таулы өңірлерінде қар жауыпты. Әйтсе де арқадан өтер ызғарын жергілікті халық елең қылмады. Шаралдағы орталық алаңға ағылып, отан қорғаушылары күнін аса құрмет қошеметпен атап өтті. Алакөл Қарагерей Қабанбайдай батыр бабалар мекені, елдікті ерлікті ұлықтаған ұрпағы тұрып жатыр. Елшеті шекара шебі, Қазақстан қарулы күштерінің айбарлы бір бөлігі Үшарал гарнизоны орналасқан. Тыныштық қорғаны, тіршілік тірегі ел жұрттың ну орманы. Аса қадірменді ардагер ағалар, қымбатты офицерлер мен сарбаздар, құрметті алакөлдіктер, сіздерді бүгінгі 7 мамыр отан қорғаушылар күні және алда келе жатқан ұлы жеңіс мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Қос мереке құтты болып, жерімізді тыныштық, елімізді бейбітшілік, ынтымақ жайласын. Әрбір атқан таңымыз қуаныш пен бақыт сыйласын деген келеді. 7 мамыр маңызды мереке. Алакөлде жылда аса құрметпен аталып өтіледі. Биылда әскери шеру өтті, сала озықтары марапатталды. Бұл қатарда мотоатқыштар бригадасының командирі подполковник Серік Рамазанов, шекарашылар отрядының командирі подполковник Александр Сладкевич, авиациялық комендатура командирі майор Бахтияр Аутаев, авиаэскадрилья бөлімінің командирі подполковник Айбек Оразбаевтар бар. Біздің Үшарал гарнизонының 4398 әскери бөлімі әрқашанда еліміздің отан қорғауында алғы шептердеміз. Әрқашанда біздер отан қорғауға дайынбыз. Біздің әскери бөлімнің жауынгерлік дайындығы әрқашанда жоғарыда. Шығыс өңірлігінің қолбасшылығында біздің әскери бөлім жыл сайын әскери сайыста әрқашанда бірінші, екінші орындарда жүреміз. Алакөл киелі мекен, әр азаматының тұла бойында жауынгерлік рух асқақтап тұрады. Көрген өнеге өсиетіне қарай, отанын сүйген, елін жерін тәу еткен ержүрек ұрпақ өсіп келеді. Оларға қарап Ауғанстанның 30 жылдарынан өткен ержүрек аға буын аса риза. Отан қорғау абыройлы іс, әрбір азаматтың парызы. Ауған соғыстарда келері еңбек етіп жатырмыз, патриоттық тәрбие беріп жатырмыз, мектептерді оқушылармен кездесулер өткіземіз. Бүгінгі міне мереке құтты болсын, 7 май отан қорғаушылар күні. Қазақстанымыздың сырты тыныш, іші ырыс болсын, елбасымыз аман есен болсын. Шара соңы әскери парадпен аяқталды. Көптің көзайым болып, тамашалар тұсы да осы. Айбын асқақтатып, ел алдынан Қазақстан қарулы күштерінің 40-398 әскери бөлімінің офицерлері сап түзеп өтті. Артынша мотоатқыштар батальоны, артиллериялық дивизион, 01-852 әскери бөлімінің жеке тікұшақ полкі, Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінің 24-84 әскери бөлімінің шекарашылары шеруді жалғады. Әскери парад жиналған қауымның ел қауіпсіздігіне, әскерінің мызғымас күшіне сенімі мен құрметін арттыра түсті. Дәл осы күні аудан әкімі Әлібек Жақанбаев отан қорғаушылар күніне орай салтанатты қабылдау өткізді. Басқосуда тыл ардагерлері, ел ақсақалдары, ауған соғысына қатысқандар мен әскери құрылымдар басшыларына құрмет көрсетілді. Ал көзі тірі соғыс ардагері ауданда бүгінге бір-ақ адам қалыпты. Жалғыз жеңіс сарбазын аудан басшылығы 9 мамырда үйіне барып құттықтамақшы.
Гүлжанат Бақылжанова, Қайрат Қастырғанов, Жетсу телеарнасы. Отан қорғаушылар күніне орай Сарыөзекте бүгінде әскерилер сап түзіп шеру өткізді. Ел қорғандарына құрмет көрсетіліп, мерекелік концерт ұйымдастырылды. Ел тыныштығын сақтап жүрген жауынгерлер құрметіне арналған Сарыөзектегі мерекелік шара орталық саябақтан басталды. Онда әскерилер соғыста қаза болған майдангерлер ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухтарына тағзым етті. Патриотизм, отанға адалдық және берген антына беріктік. Бұл Сарыөзек әскери гарнизоны қызметкерлерінің басты ұстанымы. Бүгінде мұнда үш әскери бөлім шоғырланған. Олар ел тыныштығын күзетіп жүр. Жалпы биыл Қазақстан армиясының құрылғанына 26 жыл толып отыр. Отан қорғаушылар күніне орай әскери гарнизон басшылығы ер азаматтар мерекемен құттықтап, сый құрмет көрсетті. Сөзімді бірінші Бауыржан момышұлы атамыздың сөзімен бастағым келеді. Тәртіппен бас иген құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды деп. Бәрі де әскери өмір болғаннан кейін бәрі де тәртіптен басталады. 7 мамыр күні бүкіл отан қорғаушыларды, Ұлы Отан соғысының ардагерлерін, Ауған соғысының ардагерлерін осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Барлық отбасына, елімізге тыныштық берсін. Бұл күні осы өңірдегі 2-ші дүниежүзілік соғыстың жалғыз ардагері Иван Ковалевке де құрмет көрсетілді. Қарт майдангерді әскери полиция бөлімі қызметкерлері арнайы құттықтап құрмет көрсетті. Ал ардагер болса шынайы алғысын білдіріп, әнде шырқап берді. Мерекелік шарада дәстүр бойынша Сарыөзек гарнизонының жауынгерлері сап түзеп әскери шеру өткізді. Арасына жас ұландар да болды. Олар Бақытжан Ертаев атындағы кадет сыныбының шәкірттері. Мен болашақта өз отанымды қорғағым келеді. Отанымның патриоты болып, Қазақстан Республикасына адал қызмет еткім келеді. Жалпы бұл мереке әркезде де батылдық пен ерліктің, қаһармандық пен елдіктің шаны. Отанға деген сүйіспеншілік пен адалдықтың өлшемі. Сондықтан жауынгерлер ел тыныштығы жолында бір сәтке де босансымақ емес. Атамұрат Мұратұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Кербұлақ ауданынан. Ал қараталдықтар бүгінгі мереке күнін мәдениет үйінде атап өтті. Мерекелік шараға 55-078 әскери бөлімнің қызметкерлері қатысты. Бұл күні еңбек еленгендер алғыс хатпен марапатталып, халықтың ыстық ықыласына бөленді. Толықтырып тілші тарқатсын. 55-078 әскери бөлімінде ел тыныштығын күзеткен нағыз ер азаматтар қызмет етеді. Олар өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқарып жүр. Кез келген жағдайға сақадай саймыз дейді мұндағы сарбаздар мен сардарлар. Өйткені елге қызмет ерге міндет. Солдаттарымыз бар, солдаттарымыз оқу жаттығын бәрін уақытымен атқарады. Әскери қызметшілер отанды қорғауға дайын, дайындығымыз өзі орында. Отан қорғаушылар мерекесіне орай салтанатты жиында мінсіз қызметімен еленген жауынгерлер марапатталды. Арасына үздік шыққандары арнайы төс белгісімен және алғыс хатпен марапатталды. Бұл қатарда Бауыржан Құрмансейітов те бар. 15 жыл көлемінде жұмыс жасағаныма міне мінсіз қызмет үшін 2-ші дәрежелі медаль беріп отыр. Бұл енді еліп ескергені өте қуаныштымын. Мерекелік шара соңында жергілікті өнерпаздар жауынгерлерді құттықтап, концерттік бағдарламасын ұсынды. Патриоттық әндер шырқап, жиылған жұртшылықтың рухын асқақтатты. Төл мейрамында осылайша шаттыққа бөленген әскерилер әдемі кештен үлкен әсер алып тарқасты. Рахат Рахымжанов, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Отан қорғаушылар күніне орай Қарабұлақтағы 15-603 әскери бөлімінде ашық есік күні өтті. Шараға жиналғандар әскери бөлімнен Ауған соғысына аттанып елге оралмаған азаматтарды еске алды. Олардың құрметіне бір минут үнсіздік жариялап ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Марқұмдардың ет жақындары осы шараға арнайы шақыртылып құрмет көрсетілді. Бұл күні 2-ші дүниежүзілік соғыс ардагерлері ыстық ықыласқа бөленді. Қарт жауынгерлер жастармен кездесіп соғыс жылдарындағы естеліктермен бөлісті. Сонымен қатар жиында әскери қызметті абыроймен атқарып жүрген 7 азаматқа арнайы төс белгімен алғыс хат табыс етілді. Бұдан бөлек 8 жауынгердің әскери шенін жоғарылап, тағы 4-еуі қоғамдық жұмысқа белсене араласқан үшін құрмет грамотасымен марапатталды. Бұл күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Аға ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметте айтулы үлес қосқанын біз әрқашанда мақтан тұтамыз.
еліміздің өркендеу жолында атқарып жатқан игі қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, мол бақыт және бейбіт ғұмыр тілеймін. Отан қорғаушылар күнімен және 9 мамыр ұлы жеңіс күнімен шын жүректен құттықтағым келіп отыр. Әрқашан еліміздің абыройы арта берсін, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын дегім келеді. Рахмет. Облыстық төтенше жағдайлар департамент құрамы 50 жас маманмен толықты. Олар көпшілік алдында қызметіне адал болуға ант берді. Салтанатты шараға төтенше жағдайлар саласында еңбек еткен ардагерлер де қатысып, ізбасарларына ізгі тілектерін білдірді. Алматы облыстық төтенше жағдайлар департамент қатарына қабылданған жас мамандар үшін бүгін маңызды әрі тарихи күн. Өздеріне жүктелген жауапкершілік пен міндеттің жүгі ауыр екенін жақсы түсінеді. Солардың бірі Ержан Әділханов. Ол Ақсу аудандық төтенше жағдайлар бөлімінде аға инженер ретінде жұмысқа орналасып отыр. Біріншіден отаныма адал қызмет ету, анамның үмітін атқару. Екіншіден жаңа мемлекетіміздің құрметті азаматы болу. Үшіншіден осы кембайтақ жері бар мемлекетімізді өркендету. Ер есімі ел есінде. Салтанатты жиында осы салада еңбек етіп, қызмет барысында қаза болған жауынгерлер есімі де ұлықталды. Рухтарына тағзым етіп, ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Сонымен қатар бұл күні төтенше жағдай қызметінің ардагерлеріне де құрмет көрсетілді. Департамент бастығы мерекемен құттықтап, әріптестеріне ізгі тілегін жеткізді. Отан қорғаушылар күніне арнап, арнайы іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Бұл жерде біздің ардагерлердің қатысуымен және жас біздің қызметкерлер ант қабылдау рәсімі өтті. Осы біздің департаменттің қызметкерлерінің атынан, өзімнің атынан бүкіл Алматы облысының тұрғындарын ұлы жеңіс мерекесімен және отан қорғаушылар мерекесімен құттықтаймын. Баршаңызға денсаулық, ұзақ өмір, ашық аспан, біздің еліміз тыныш болсын, соғыс болмасын. Салтанатты жиынға келген қонақтар үшін де департамент музейінде экскурсия ұйымдастырылды. 2009 жылы нөмірі 21 өрт сөндіру бөлімінің жанынан ашылған мұражай жақында төтенше жағдайлар басқармасының ғимаратына көшірілген болатын. Мұнда құтқарушылардың құрал саймандарын көріп жеткен жетістіктерімен танысуға болады. Жалпы музейде 500-ден аса құжатпен экспонат қойылған. Бөлмелер өте көп. Әрінде заттарды қоятын орындар бар. Ардагерлердің бөлмесі бар. Мына біздің спорттың дәреже бөлмелері бар. Тағы да басқа біздің ескі бұрынғы тарихта қалған өршілердің осы Алматы облысы, Талдырған облысы болғандағы суреттер, сол кездегі қызмет істеген кісілер бәрі осының ішінде бар. Соларды көріп, өзімді осының ішінде істеп, өршілердің пенсия шыққанын өзімді де көріп, өте ризалық білдіріп тұрмын ардагерлер атынан. Бүгінде облыс бойынша төтенше жағдайлар саласында 1200-ге жуық құтқарушы мен өрт сөндіруші еңбек етеді. Салтанатты жиын барысында солардың арасынан еңбегімен еленгендерге құрмет көрсетілді. Үздіктеріне арнайы төсбелгілер мен алғыс хаттар табыс етілді. Шара соңы концерттік бағдарламаға жалғасты. Мадина Берікқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы Мекеевтар отбасын көпшілік әскерилер әулеті деп айтады. Себебі бұл шаңырақтағы 4 азамат еліміздің қарулы күштері сапында қызмет етеді. Әкесі салған сары жолды бүгінде балалары мен немерелері жалғастырып келеді. Мекеевтар әулетіндегі жасы үлкені Ермек балагымен әкесіне қарап, өскен ұл әскери салада қызмет етуді армандады. Тұңғыштарының сарбаздық өмірге қызығушылығын көрген ата-анасы оны 15 жасында арнайы мектепке жіберді. Алматыдағы Бауыржан Момышұлы атындағы республикалық әскери мектепте білім алып жүріп, болашақ мамандығының қыр-сырын үйренді. Бір кездегі балаң жігіттің сарбаз боп, сап түзеп келе жатқанына бүгінде 10 жылдан асты. Қарулы күштердің құрамында халқына қалтқысыз қызмет етуім әкемнің арқасы дейді ол. Әр еркектің өзінің отан алдындағы борышы деп ойлаймын, отан қорғау. Кішкентай кезімнен осы әкем формада жүрген соң, осы әкеме қарап айтады ғой, әкеге қарап ол өсер деп. Сол әкемізге қарап, әкеміздің жолын қуып, осы әскери салаға бардық. Иә, әкеге қарап өскен қосыл бүгінде бір әулеттің ғана емес, елдің ұлы. Ермектің інісі Ертай да қарулы күштер қатарында. Арланның арнайы жасағында жүріп, шекара шебін күзетеді, ел тыныштығын қорғайды.
Кезінде әкелері салған сара жолды енді қосылы жалғастырған. Отан үшін отқа түсуден тайсалмайтын оғландарға артылар жүппен сенім зор. Екі ұлтта отан қорғасын, отта тұрып болсын деп тәрбиеледім. Үмітімді ақтап жатыр, шүкір Аллаға дейін. Әскери салаға келді 98 жылы Шарал қаласында жай әскер бөліміне старшина роты болып жұмысқа орналастым. Енді зейнеткермін сол үйде. Әскерилер әулетінің жылуы мен жарығы Гүлбаршын Мекеева. Ол да әскери қызметкер. Талдықорғандағы әскери госпитальде зертханашы болып жұмыс істейді. Ер азаматтармен ұйық тіресіп, сапқа да тұрады. Әскери бұйрықты бұлжытпай орындайды. Күйеуіміз отасқанымызға 31 жыл болды. Екеміз де әскер болып жұмыс істедік. Ол әскери болғаннан кейін бәріне де үлгереміз. Үйдің де тіршілігі де жұмыс. Әйел адам бәрібір де үйде болғанда бәрібір де үйдің тіршілігімен әйел боласың жұмыста, өз жұмысыңды атқарасың. Әскердің жары болу оңай емес, күн демейді, түн демейді, полигонға кетеді. Отбасы мүшелерінің қызмет орындарымен шені әртүрлі болғанымен ұстанатын қағидасы ортақ. Әскери қызметке адалдық. Қиында жауапты істі абыроймен атқару. Олардың тағдырын бір арнаға тоғыстырған осындай ұлы мақсат. Қамшат Мұхамеджан, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жетісу өңірінде халықаралық жарыстарда топ жарып, ел намысын абыроймен қорғап жүрген саңлақтар жетерлік. Олардың басым көпшілігі күштік құрылымдарда қызмет атқарады. Солардың бірі Мәди Досмұхамбетов. Джиу-джитсудан әлем біріншілігінің жеңімпазы бүгінде облыстық ішкі істер департаментінде еңбек етеді. Отан қорғаушылар күні қарсаңында тілшіміз спортшымен сұхбаттасып, мерекемен құттықтап қайтты. Мәди Досмұхамбетов облыстық ішкі істер департаментінің жылдам қимылдайтын арнайы жасағында қызмет етеді. Сондықтан ол үнемі дайындық үстінде. Спортпен шұғылданып, қару атудан шеберлігін жиі шыңдап тұрады. Мәди жастайынан күштік құрылымдарда қызмет етуді армандағанын айтады. Тынымсыз еңбекпен талпыныстың арқасында алға қойған мақсат орындалған екен. Ерлік үшін марапатталған азаматтарымыз бар. Бұл жерде жұмыс істеу әрине мен үшін өте мақтанышпен тұтамын. Қайда жүрсем де осы бірге істеп жүрген әріптестерімді айтып жүремін. Бұл жерде жұмыс істеген мақтан етем. Яғни бұл жерде бізде азаматтар қашан болсын осы еліміздің тыныштығын сақтауға, қорғауға әрқашан дайын деп айтуға болады. Осы жерде жұмыс істеп жүргенімді мақтаныштым. Жалпы жылдам қимылдайтын арнайы жасақ қатарына екінің бірі алына бермейді. Мұнда тек сайдың тасындай іріктелген нағыз ер азаматтар қызмет етеді. Өйткені олар кез келген уақытта басын қауіп қатерге тігеді. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес жүргізеді. Сол себепті сайып қыран жігіттердің қатарында болу мен үшін абырой дейді Мәди Досмұхамбетов. Оның ержүректілігі мен жұмысына адалдығын ұжымы да жоғары бағалайды. Мәди біздің жас қызметкер болса да өзінің қазаққа тән, қазақтың азаматына тән қасиеттермен, бойына сіңген қасиеттермен көзге ерекшеленеді. Оның қасиеттері өте қарапайымдылығы, отбасында көрген тәрбиесімен үлкенді құрмет көріп, кішіні сыйлаған азамат, демеусіз дегенге тіреу болатын, сүйеншісіз дегенге сүйеу болатын, қорғаусыз дегенде қорғаншы болатын жас полиция қызметкері. Мәди Досмұхамбетов күнделікті жұмыстан шыға салысымен жаттығу залына барады. Мұнда түрлі әдіс тәсілдерін орындап шеберлігін шыңдайды. 17 жастан бері шұғылданып келедім. Енді ода ол жастан бері 7 жыл уақыт өтті. 7 жылдың ішінде талай жетістіктерге жетті. Жаңа джиу-джитсу, комбат джиу-джитсу, ММА, жекпе-жек ұлттық спорты бар, әскери самбо спортынан бар, самбо күресіне және қоян қолтық дейміз ғой, жаңа рукопашка спорт түрлерінен өте жоғары жетістіктерге жетіп, әлем чемпионы болып келдім. Мәди Досмұхамбетовке қарап, ізін басқан ізбасарлары да бой түзеп келеді. Онымен бірге жаттығып, әрбір көрсеткен әдістерді қалт жібермей орындауға тырысады. Джиу-джитсумен айналысқанына 3 жыл болды. Мен көптеген медальдарым бар. 10 жартысы алтын. Мен өскенде Мәди аға сақты болғым келеді. Чемпион болғым келеді. Соған қарап дайындалам. Қазір Мәди Досмұхамбетов облыс құрама командасы сапында оқу жаттығу жиынына қатысып жатыр. Олар жақында Астана қаласында аралас жауынгерлік ММА-ден жалауын желбірететін Қазақстан чемпионатында өнер көрсетпек. Жаттықтырушылар Мәдиге үлкен үміт артып отыр. Жарқын Нұрланұлы, Айбек Ақшолақов, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы.
Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.